Үстел ойындары ежелгі заманнан бер белгілі. Мысал ретінде біздің заманымыздан бұрын, 3500 жыл бұрын ежелгі Мысырда пайда болған сенет ойыны мен Колумбқа дейінгі Америкадағы ацтектер патоли ойындарын айта кетейік. Ал атақты шахмат ойыны осыдан 1500 жыл бұрын халқы арасында кеңінен тарала бастаған. Қоғам дамып заман өзгерген сайын үстел ойындарының да заманауи түрлері көбейді. Бүгін біз арли ойыны туралы айтамыз. Бұл ойынның шарты мынадай, алдымен кубикті лақтырамыз. Карточкада пайда болған ағылшын сөзінің аудармасын тапқан жағдайда, оң қараған сан қанша болса, алға қарай сонша мәрте қадам жасап, мәреге қарай жақындайды. Сөздің аудармасын білмеген адамның жадында сол сөз жақсы сақталады. Ойын барысында бір жағында ағылшын сөзі, келесі жағында орысша аудармасы бар карточкалар қолданады. Ойынның мақсаты ағылшын тілін тез үйрену. Money. Деньги. Бір, екі. Бұл ойынды ойлап тапқан логистик маман Арслан Құттыбеков сөздікті алып сөз жаттаудан көрі ойын арқылы тіл үйренудің жолдарын жеңілдеттім дейді. Атаңның баласы болма, адамның баласы бол деген сөзді ұран еткен өнер тапқыш ойынның басты артықшылықтарын да атап өтті. Когда играет 4 человека, 4, скажем так, 8-летних ребенка будут играть. Төрт бала ойнаса, екі бала ағылшынша білсе, қалған екеу тіл білмесе, сол ойын барысында үйренуге мүмкіндігі бар. Бір мәрте ойналса, шамамен 10-15 сөз жатталды деген сөз. Бұл ойында бәсеке бар, демек ол жерде даму бар. Ойын басталғаннан бастап, мәреге жетуге кімде-кім болса да асығады. Ата-аналар балаларының тілді үйренуіне көмектесу керек. Жеке мұғалімға берсе, ол қалта көтергенмен балаларға көбінде қызықсыз болады. Бұл ойын күлуге, әңгімелесуге, отбасымен уақытты қызықты өткізе отырып, тіл үйренуге мүмкіндік береді. Мамандардың зерттеуінше, үстел ойындарын жиі ойнайтын адамдардың ойлау қабілеті әлдеқайда жоғары болады дейді. Сондықтан балаларыңызға логикалық түрлі үстел ойындарын көбірек ойнатсаңыз, миы үнемі жаттығып, өмірлік қажетті дағдылары жақсы қалыптастырады.